Сәлем, достар, менің каналыма қош келдіңдер. Бүгін сіздермен Әсия. Бүгін бізде менің ең алғаш влогым болады. Менде мына жеріме жара өткенде құлап түстім, сондықтан ештеңе қыла алмайды деп ойлаймын. Прям жара осы жерім мына жерге құлап түскен. Сондықтан бүгін влогмен сағат енді тұрдым. Сағат бізде 8. Қазір айтамын 8-ден қанша кеткен. Сегізден жиырма үш кетті. И бүгін бізде жай анау мынау влог емес. Біз бүгін дәл қазір емес, сағат 9-да Машатқа баратын боламыз бассейнмен шомылуға. Біз өзіміздің семьямызбен, мен бүгін баратында папа, біздің, яғни менің папам және әпшем барады. Мамам мен тағы да бір әпшем, олар бармайды, өйткені олар кетіп қалған. Сондықтан және де менің папамның ағасының ағасынан үшінші, ой, үш па, екі ма, әйтеуір менің папамның ағасының ағасы барады. Бірақ бізде Хаппи дейтін, Хаппи Дэй каналы бармайды, яғни сондықтан да енді тұрдым мен, качествосы көрініп тұр маған өзі. И солардан 4 адам барады. Менің ағамның, менің тәтем, жеңшем, сосын әпшем, және де мен жаста Нұрасыл деген бала, біздің ол туысқанымыз. Яғни келесі кадрларда көретін боласыздар. Мен, короче, беті қолымды жуу керек, беті қолымды жуып, тісімді жуып, шашымды тарап, дұрыстап буып, сосын қазір заттарымды дайындайтын боламын. Пока-пока. Короче, бізде айна жуылмаған, дақтарын көріп тұрсыздар ма? И қазір мен бет қолымды жуып алатын боламын. Мен ваннадан шықтым, сразу шықтым. Енді ұзаққа шашым тұрсын. Бұл біздің комната, бірақ біз ана комнатада жатамыз. Вот, короче, бізде деге клавиатура. Уже біз бассейнға келіп, уже мен түсіп қойдым купальникпен еще. Так, қазір бізде еще баллончигі, міне осындай. И менде доп бар, волейбольный. Міне волейбольный доп и потом очки. Барлығын дайындап алдым. Енді қазір мен сіздерге бассейнді көрсетемін. Дәу прям. Дәу бассейн. Қазір бұл жерде жері терең, ең терең осы жақ. Мынау жақтан и көрдім, прям дәу. И, короче, вот мен терең жермен жүзіп келатырмын. Вот менде осындай не и юбочка. Болды, осындай біздің отырған жеріміз, мынаған сок и потом осы салаша төсеп. Қазір біз әлі заттарды да келген жоқпыз. Просто так. Біздікі мынау нелер. Сол. Привет. Бүгін бізде влогтың үшінші күні. Вот сағат қазір біз тамақ шайымызды ішіп, уже сағат 12-ден 3 кетті. И вот 12-ден сағат 3 кетті. И бізде бүгін Үшінші күн. Негізінде мен вот такая. Кеше біз Магнумға бардық, алдыңғы күні шомылуға бардық. Это крутая. Бүгін енді мен қазір бұның төсектерін жинап и натирам и да не и вот этот мына жақта неғып көп жүресің и көп, неге осы комнатада ғана көп жүресіңдер десеңіздер, маған ыңғайлы осы жақ, ну, негізінде, потому что бұл біздің комната. Это крутая. И мен қазір өте көп мына жерге төсектер жинаймын. Вот менің нем аппақ. Ойбай, көрпенің үстінде тұрмын. Это классно. Енді мына жақта мына қолым тиіп тұрған жерде ол бізде шкаф. Өте көп влог шығады, сондықтан крутая. И менің сәл тамағым ауырайын деп жүр, прям күшті. Мен төсектердің барлығын жинайтын боламын. Мынау кешегі төсектер. Бүгін міне осыларды жинауым керекпін мен. Вот осыларды ғана жинаймын, и все. Ал біз бүгін қазір, дәл қазір рум тур көрсететін боламын біздің комнатаға қазір ғана тоже. Бұл жерде бізде, міне, біздің комнатада бұл жерде пеш қыстың күніне, а тут полка, что андай не, полкалар. Вот этот полка, то что не болмасын деп. Міне, терезе. Көріп тұрғаныңыз біздің үй. Вот, короче, осындай палас. И мен жүрдім. Это бізде бұл жерде, ну, өздеріңіз көргендей, міне, төсектермен бетін жауып. Бұл жерде бізде әшейін заттар, осындай заттар, то что мынау дәрілер менің аяғыма мындай мынау, мынаның ішінде өте көп дәрілер, дәрілер өте көп. И мына жақта барлықтарыңыздың үйінде болатын көйнешіктер. Вот сосын и вот мен біздің не сол менің. И вот бізде осылайынан бір комнатаның қазір результатын көрсетемін. Вот этот осындай комната. Вот этот, вот этот. Айтпақшы, мынаның төбестеріне тоже андай аяқ киім, менің екі добым жатыр төбесінде, топтарым и суреттер. Вот біз, ну, бірақ қазір көрсетейін десем, мен рум тур жасап жіберейін дедім. Ана жақта, короче, ұйықтап жатыр. Бұл жерде бізде қазір кіреберіс, міне, дала. И қазір көрсетемін. Мына менің, мынау меніңкі аяқ киім, білетіндеріңіздей, мына әпшемдікі. И бізде осындай ғана перде, каждый жаз осындай әдемі перде. И то что есік, вот перде. И мына жақта кіреберісте аяқ киімдер тұрады, туфли, новый аяқ киімдер, шлёпкалар. Вот это енді осының біз төбесіне бүйтіп шығасың, міне, асты төбесі. И осындай перде даламен қоса. Осы қазір біз осыны, мынаны қаптаймыз сыртына. Вот, и бұл жақтан люстрасы, тут су, мына жерде ұн тұрады. И мына жерде ана қамырдың костылар дайын. Холодильникті ашсаңыздар, вот осында кешегі влогтағыдай жұмыртқа, сулар, конфет, масло, осындай. Это бүгін жеген неміз, осындай не еді аты, короче, осындай. И жұмыртқа. Вот біздің, айтпақшы, қазір көрсететінім, вот осылай мен қойып қойдым. И вот один лактер, и два лактер, и три лактер. Лактер өте көп бізде. Сүт ішеміз. Чай. То что не болмас үшін. Вот и холодильник, и осындай дәу палас. Этот осындай нелер. Осыны қазір біз кейін, бүгін әйтеуір істейміз. И вот осындай терраска, төбесі. И бұл жерде бізде посуда жуатын қойып қойған. И вот осы жерде бізде нелер, ыдыстар осындай. Ну, мына жақта банкте осындай ыдыстар тұрады, мына жақта чайная ложка. Короче, шедевр, шедевр, май, балықтың дегендей. И вот осындай бізде посудалар тұратын нелер, ана посудалар. И төбесінде мына жақта тоже андай қолданатын заттар. И вот осындай тұз, андай ыдыстар, осы жақта да майда шүйлі. Тут газ, то что не болмаса, қазір посуда жуамын мен. И вот осылайынан кіре беріс жерде осындай баласы, осындай кішкентай. И маған кіре беріс жергенде вот осындай нелер, перделер, өте әдемі перде. Не десең де, стиральная машина, ол барлық үйде болады. И біз Ариэльдің несін қолданамыз, порошогын. И мына жақта киім ілгіштер, мына папаның рабочий несі. Я мен вот этот нелер, раковина, туалет. Ну, короче, вот осындай люстрасы мынандай, қазір көрсетемін. Люстрасында осылайынан жағылады. И бұл есікті жауып қоямыз. 5 минуттық уже обзорлар. И бұл жақта бізде терраска. И вот менің әлі жатқан джинсовка, осындай сумочка, тағы костюм, папаның джинсовкасы қап қара и осындай спортивка ақ, менің кепкам, бірақ кимеймін, повязка жатқан несі. Еще там мына жақта әпшенің несі, сумочкасы. И мына жерде папамның кепкасы, мынау әпшенің кепкасы. Вот, вот бұл комната. Енді не, бұл комнатада бізде, яғни андай да, короче, бұл жақта дәу зал и андай не, столдар бар, осындай дәу столдар бар. И бұл жақта заттар тұр, посудалар дегендей, яғни бұл жақта дәу посудалар, осындай нелер. И менің кеше алған не, шопингке барған кезде біз осылайынан осындай жасыл футболка, то что менің любимый цветтерім, и черный, жасыл, черный. И мына жақта үтік тұрады. Мен осыларды қазір вешалкаға іліп алып қоямын деп едім. Барлықтарыңыз білетін, бұл бізде есікті құлыптап қоямыз. И қыста өте салқын. Мына жақты көрсетпей ақ қояйын, бұл жақта ұйықтап жатыр. Бойынан көрсете салайын. Бұл жақта дәу есік. И осылайынан бізде паласында әдемі дәу палас, өйткені біз мынаға мындай не төсеп қойғанбыз. И бұл жерде осындай перде, ну, қараңғы болу үшін осындай нені істеп қойдық. И, короче, осындай не, прям класс. И так, бұл жерде не, бізде бұл жақта шай ішеміз, то что не. И бізде осындай кофе. Вот мен ғана көрсете салдым. Этот осында нелер, осындай екі перде, қап қараңғы қылып қойдық. Мына қараңыз, әйтпесе жап жарық люстра. И мына жақтың люстрасы прям күшті, көбелекпен. Вот рум тур аяқталды. Короче, мен қазір сағат 4 па болып қалған шығар, а жоқ, өлі 2:30 болды. Полкамды енді реттеп, полкамды, полкамды дегенде киімдерді, қалаға шығатын киімдерді вешалка, үлкен неге салып, қазір енді мен обед істеп отыр уже. Обед ішеміз қазір сосын. И мен қазір сіздерге киімдерімді көрсете кетейін. Чем? Это лактал, біздің любимый лактеміміз, ой, сүтіміз деген. Біз осыны көп қолданамыз. Мынаның мал, мынаның несі, майлығы 2,15%. Қазір мен аламын. 560 теңге. И осындай қап-қара кружка. Осы жетеді, міне. Осындай толып тұр. И осыны обратно салып қоямыз қазір. Енді көп бұдан. Бұны біз магазиннен алдық, ана қалған барлық продуктыны неден алдық? Магнумнан, потому что Магнумның распечаткалары анау жатыр, мынау жатыр, мынау жатыр Магнум. Короче, Магнумда біз көп нәрсе алдық. Міне, Магнумның қағазы айтып барлығын. И тоже Магнум. Мына суды салып қою керек еді. Ну ладно. Бірге сүт ішеміз. Өте керемет сүт. Мен өз квартирамен келіп отырмын. Қағазда, короче. Міне, қазір сүт алады. Так, мен хоп. Вау, мен уже міне сүт қойдым. Енді қазір бірге сүт ішетін боламыз. Вот, қазір біз мен жаңа шомылдым, көріп тұрғандарыңыздай. Шомылып, мен біз қазір тамақ ішіп болып, бір 10-20 минуттай жатқан шығармын. И қазір осындай кофта ауыстырып алдым, маечка. Осындай. Мен челкам күшті болды. Алдым қырыққан челкам. Сағат бізде уже қазір айтамын, 4-тен 58, уже 5 болды сағат. 5-те біз, 5-те деп білмеймін. Короче, обедті де ішіп болып, қандай тамақ дейсіздер, білмеймін. Мынау болгар, ой, баклажан и картошка. Сондай пияз, сәбіз қосып істейтін шығар, сондай істедім. Короче, мен отырмын. Вот. Төбесіне бірақ суланып отыр. Аяғыма жара көргендеріңіздей. Қазір вот енді өте көп 3 күндік влогтың уақыты өте көп болатын шығар. Бір полкадан мен бүгін жасыл лук болғым келіп тұр, сондықтан жасыл киімдерімді таңдаймын. Осы және мынау жасыл футболканы таңдаймыз. Сол кезде әдемі лук. И қазір мен мына жақтан жасыл носкиімді алатын боламын. Вот. Енді бірге киінетін боламыз. Менің лугым осындай болды. И біз қазір неге баратынбыз? Машинаны жуамыз, сосын барып қалаға шығамыз. Қазір күтіп отырмық нені. Біз күтіп отырған күн Көрейін. Здорово. Сосын біз қазір үйге барамыз да, қайтадан киімімізді алып, киініп шығатын боламыз. Қазір уже мына жақта жиналады, пылесос ұстап жатыр. Сосын мына жерге, біз ана жерге сеніп жатырмыз. Вот осы жылтырап қалды. Вот этот жылтырап қалды мынау машина. Өте екен бұл. Қараңыздар, көрдіңдер ма? Дөңгелектерді шерстеді. Жудық. И вот осы өте кең жер. Өте кең прям. Біз енді шықтық. Біз келдік, менде артына ақшам бар. Этот позер өте күшті. Короче, мен келе жатырмын. Этот жақта жүрік. Шашым түйгені. Менің ерніме тиіп отыр. И челкаларым жоқ. Кеме қалған Ауди. Біз қалдық. Еще там біз андай мотоцикл, сондай. Вот такая. Андай машина тұр. Мынау кетіп бара жатқан сондай машина алдық. И үш машина алдық. Үш машина. Неміз папаның мынаны еще. И вот этот София почка, пуха.